Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде әлеумет хабары. Өткен 2019 жыл жастар жылы болып, биылғы жыл волонтерлар жыл деп белгіленді. Бүгінгі жастар үшін жасалып жатқан игістердің мақсаты кемел келешектің кепілі. Ел ертеңі саналатын жастардың қазіргі хал-ахуалы, тәлім-тәрбиесі, алған білімі ертеңгі күн алдындағы аманатымыз. 2013 жыл 27 ақпанда Қазақстан 2020 болашаққа жол Қазақстан Республикасы мемлекеттік жастар саясатының 2020 жылға дейінгі тұжырымдамасы туралы үкімет қаулысы жарық көріп, 2 жылдан соң 2015 жылдың 9 ақпанда мемлекеттік жастар саясат туралы заң қабылданды. Жастарды қолдау саясатын осылайша заңмен бекітіп, мөрін бастық. Жастарды қолдауға арналған саясаттың қалай жүзеге асып жатқанын шолу жасау үшін бүгін студиямызға қалалық ішкі саясат бөлімінің жетекшісі Мәдина Белгібайқызы Хасенованы шақырып отырмыз. Мәдина Белгібайқызы, студиямызға қош келдіңіз. Өзіңіз ішкі саясат бөлімін басқарғандықтан жастармен жиі қарым-қатынас жасап жүрсіз ғой. Бүгінгі жастардың бейнесі қандай? Сәлеметсіз бе? Енді бүгінгі жастардың бейнесіне назар аударатын болсақ, бүгінгі күні Көкшетау қаласының жастары, ол әрине өте жарқын, өте позитивті, сондай қоғамды дамытып отырған генератор күш деп айтсақ та болады, ұйымдасқан әлеуметтік белсенді топ. Бүгінгі күннің жастары кеңінен еріктілік қызметпен айналысып жүр. 2020 жыл мемлекет президентінің қаулысымен еріктілер жылы деп белгіленген, сондықтан бұл жыл біздің жастарымызға ерекше болып отыр. Көп жылдан бері ерікті қызмет атқарып келе жатқан біздің жастарымыз, волонтерларымыз биылғы жылы бас қосып, ұйымдасып, көптеген игі істердің басын атқарып отыр. 2020 жыл волонтерлар жылы Көкшетау қаласында қалайша ашылды. Солған оралатын болсақ, қаңтар айында Зеренді аумағында парус демалыс орнында Көкшетау қаласының жастары мен бизнес сектор өкілдерінің кездесуі өтті. Ол кездесуге 180-нен астам адам қатысып, сол жерде көптеген жаңа диалог алаңы барысында мәселелер талқыланды. Бұл кездесудің мақсаты не болды? Бұл кездесудің мақсаты жастар арасындағы бизнес жоспарлар бар, бизнес идеялар бар, бір жаңашылдықтары, ғылыми жаңашылдықтары бар, иә. IT парк ашамыз, IT паркинг ашамыз деген сияқты экологиялық бағытта бір жасаған жобалары болды. Соның барлығына презентация жасап, сол жерде бизнес секторының өкілдері кейбір жобаларды іске асыру үшін жаңа жастармен тығыз байланыс жасап, бүгінгі күнге дейін сол серіктестік, сол әріптестік жалғасып келе жатыр. Сол стартап жобалар қолдау тапты деп отырсыз ғой? Қолдау тапты, әрине қолдау тапты, оның көрінісі бүгінде көрініп жатыр. Сол жерде келісім бойынша сол алаңнан ат басын бұрған жастарымыз, бизнес секторымыз ұйымдасқан түрде еріктілерді жинап, Көкшетау қаласының еріктілері бүгінгі күні 1326 ерікті болып отыр. Ол 14 жас пен 29 жас аралығындағы жастарымыздың арасында 1326 ерікті бар. Сондықтан да Көкшетау қаласының жастары әрине болашаққа бет алған, ел тізгінін қолға ұстаған болашақ. Біздің азаматтарымыз, жетекшілеріміз, патриоттарымыз деп мен үлкен сеніммен айта аламын. Керемет, енді өте белсенді біздің жастарымыз шынымен. Қазір Көкшетау қаласында жалпы жастардың саны қанша және олар немен айналысып жүр? Көкшетау қаласында 14 және 29 жас аралығындағы жастар санын алатын болсақ, 31961 адам бар. Оның ішінде университет студенттерінің саны 12000-ға жуық және колледж студенттері 4892 адам. Және де Көкшетау қаласы бойынша 25 мектеп бар, ол жерде 26000-нан астам оқушы бар, ал 14 жасқа толған оқушылар саны 5082 оқушы бүгінгі күні. Енді олардың арасында жеке кәсіппен айналысатын бар, жаңағы жайдарман тобына қатысатын бар, көше биі бар, әртістеріміз бар, көптеген жаңағы
20 секциялар жұмыс істеп жатыр. Көкшетау қаласында спорт мекемелері ашық, сондықтан жастарымызға өзінің бос уақытын тиімді өткізуге үлкен мүмкіндіктер бар. Бар жағдай жасалған деп ойлаймын. Тек қана жаңағы ұмтылысы болып тұрса, ол жас адам, жас азамат арманғартай жолын тауып кетеді. Жас кәсіпкерлеріміз бар, 2000-ға жуық, өздігінен еңбек етіп жүрген 1300-ден астам жастарымыз бар бүгінгі күні. Кәсіпкер жастар? Иә. Сонда 29 жасқа дейін өзінің кәсібін қалаған жастар отыр. Әрине. 1300-ден астам. Ресми түрде. Тіркелген, иә? Ресми түрде тіркелген, және де жаңағы елге деген, Көкшетау халқына деген үлкен пайдасын тигізіп жатқан, өзінің бизнесін арнардай дамытып, Көкшетау қаласының өндірісіне, экономикасына өзінің салымын салып жатқандар бар, әрине. Ал сол кәсіп ашып отырған жастар көбінде қай бағытты таңдайды? Мысалға сіздер енді бір аналитика жасаған кезде. Ол жерде бағыт әртүрлі бағытта. Азаматшалар әсіресе мінекей салон ашып, жаңағы сән индустриясын дамытып жатады, тігін, тамақ пісіру жағына барады. Мысалы, жаңағы пирожки, бәліштерді, тоқаштарды пісіріп, өзінің кәсібін ашып, солайынан барлық стандарттарға сәйкес. Ер азаматтарымызға келетін болсақ, жиһаз жасау, жиһаз сату, салондар ашады өздері, көлікке байланысты бағдарлары өте көп. Құс етін өндіру, құс өсіру деген сияқты, еңбек етемін десе, қай жолға бармасын, бәрі жақта жол ашық, мүмкіндіктер бар. Өте жақсы, енді коронавирус инфекциясы біздің өмірімізге еніп, біраз қысылтаяң шаққа туындады ғой қазір кезде. Біздің еліміздің медицина саласы ғана емес, елдің бірлігі де, ауыз біршілігі де осы кезде сыналды. Осы сәтте біздің жастарымыз немен айналысты? Қандай әрекеттер жасай алды? Қолдау бағытында. Өте жақсы сұрақ. Жаңағы карантин кезінде барлығы әлемді осы індет жаулаған кезде біздің жастарымыз сырт қалмай, тыс қалмай, халық өміріне деген, халықтың жағдайына деген көп әсерін, көп оңтайлы септігін тигізді. Нақты айта кететін болса, Көкшетау қаласының волонтерларына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Себебі, жаңа айтып өттім ғой, сырт қалмай, еліме деген, Көкшетау халқына деген қандай бір пайдам тиюі мүмкін деген ұранмен келіп, хабарласып, біз дайынбыз, керек болса деп, жаңа провизорлық стационарларға жұмысқа кіріп, санитарлық қызметкерлердің жұмысын атқарды. Одан асты ақпараттық парақшалар таратып, медициналық маска таратып, 900-ден астам отбасыға дәрі-дәрмек жеткізілді. Азық-түлік пакеттерін аз қамтылған отбасыларына жеткізді. Ол жұмыстардың барлық қазір де жалғасын тауып келе жатыр. Міне, карантин талаптары жұмсарылса дағы, қазірге дейін ол жұмыстарды атқарып келе жатыр. Одан қалды қыстың мезгілінде қар күреу. Жалғыз басты ата-әжелерімізге барып, көмектесіп, тұрмыстық көмек жасап, әр түрлі көмек жасады. Сонымен қатар біздің еріктілеріміз пандемия кезінде дүкендерге, дәріханаларға барып, санитарлық талаптардың қаншалықты орындалып жатқанын көріп, қадағалап, тексеріп, ұсыныс жасап. Мобильді топ сияқты бар. Әрине, солайынан үлкен қызмет атқарды біздің жастарымыз. Жаңа айтып өттім ғой, қоғамның дамуының үлкен бір генератор, үлкен бір күші ол жастар. Жақсы, рахмет. Шынымен де біз өзімізді бірнеше сондай кейіпкерлермен танысқан болатынбыз. Гүлмира деген жас қыз болды, маска тігіп, оны тегін қарияларға таратты. Өйткені олар жаңағы тез вирусты жұқтырып алу қаупі бар деген тұлғалар ретінде саналады, сол кісілерге таратты. Не болмаса тағы бір жас жігіттер болды, олар жаңа дәріханалардың дәрілерді алып үйлеріне апарып жеткізіп беретін қариялардың. Еріктілеріміздің еткен үлкен қызметі. Жақсы, ал енді осы кезде демек олар өз өмірлерін қауіпке тіге отырып сол әрекеттер жасады ғой, жақсылық әрекеттерін. Ал ішінде індетті жұқтырып алған, вирус жұқтырып алған ерікті жастар болды ма? Ондай жағдайлар бойынша мен ештеңе айта алмаймын, себебі ондай жағдайлар маған белгісіз. Біз Көкшетау қаласының жастарымен тығыз қарым-қатынаста
үнемі байланыста боламыз, олардың жағдайын, ахуалын барлығын біліп отырамыз. Ол үшін бізде Көкшетау қаласында жастар ресурстық орталығы бар. Жастар ресурстық орталығына барлығы жаңағы біздің 1326 еріктіміз тіркелген, сол жерден кеңесшілері бар, әдіскерлері бар, ол ресурстық орталықтың басшысы бар, директоры бар. Ондай жағдайлар болған жоқ. Себебі мұқият түрде жаңа инструктаж дейді ғой, нұсқаулықтар өткізіліп отырды. Мұқият, оның қаупін бәріміз түсіндік, түсініп отырдық. Бірақ дегенмен де жаңа жалынды жастарымыз барамыз. Өз еріктермен 1326 ерікті көшеге шықты деп айта алмаймын, бірақ көбісі бір күн болсын, бір апта болсын, басынан бастап аяғына дейін болсын, соңғы күніне дейін болсын, әр мезгілді қызмет атқарды, өзінің еріктілігін көрсетіп жұмыс жасады. Жақсы, рахмет. Ал енді жұмыссыздықпен күрес біздегі ең басты өзекті мәселелердің бірі. Сол мәселе жастардың арасында қалай қолға қойылып келе жатыр? Жастар жұмыссыздығын енді жастарды жұмысқа орналастыру, жұмыспен қамту мәселесіне көшетін болсақ, Қазақстан Республикасы бойынша көптеген мемлекеттік бағдарламалар бар. Солардың бір-екеуіне тоқтала кететін болсақ, еңбек бағдарламасы және бастау бағдарламасы бойынша кәсіпкерлер палатасынан немесе халықты еңбекпен қамту орталығынан курс өтіп, өзінің кәсібін бастап кетуге болады. Бір ай курс өтіп, қазіргі кезде онлайн курс өтіп жатыр. Мемлекеттен өтеусіз 550 мың теңге көлемінде грант алып, сол 550 мың теңгеге өзінің жаңағы қажетті құрал жабдықтарын сатып алып, әрмәңардай жұмысын бастап кетуге болады, ол өтеусіз. Ал егер де бизнесқа икемім жоқ деген жастар болатын болса, бұл жерде енді жастар практикасы деген мемлекеттік бағдарлама жолға қойылған. Университеттің, колледждің түлектері өзінің оқыған диплом бойынша, мамандығы бойынша мекемеге жұмысқа орналастырылады. Және сол жұмыста өзінің жаңағы құзыреттілігін көрсетіп, өзінің еңбекке деген талпынысын көрсете білсе, ол әрмен қартай тұрақты жұмысқа орналасуға да мүмкіндік ашылады. Ал егер де біздің жас азаматтарымыз жаңағы университеттің түлегі болмай, бірнеше жыл бұрын бітіріп кеткен азамат жұмысқа орналасамын десе, қоғамдық жұмыс бағыты бойынша жаңағы переработка документации, құжаттамаларды реттеу, курьер болу, басқа да бір сондай бағыттағы жұмысқа орналасуға болады. 6 ай көлемінде еңбекақы төленіп тұрады. 6 айдан кейін ол жер ұнаса, ол жерден мүмкіндік болып жатса, тұрақты жұмысқа орналасуға болады. Жақсы, қайда хабарласу керек жастар? Сол туралы ақпарат беріп өтсеңіз көрмеге. Жастар практикасы бойынша немесе еңбек бағдарламасы бойынша, бизнес бастау курсы бойынша оқимын деген жастар болса, қоғамдық жұмыс бойынша жұмысқа орналасамын, өзімді сынаймын, көремін, 6 ай жұмыс істеп, арманғартай тұрақты жұмысқа орналасамын деген жастар болса, азаматтар болса, Көкшетау қаласының жұмыспен қамту орталығына хабарласуға болады тікелей. Немесе Көкшетау қаласы ішкі саясат бөліміне хабарлассақ, біз міндетті түрде кеңес беріп, бағытпада береміз. Иә, ақпарат береміз. Ал дипломмен ауылға бағдарламасы өткен дәл осыдан бір жыл бұрын өзінің жолдауында Қасым-Жомарт Кемелұлы атап өтті да, осы жылы соған 20 миллиард теңге қаржы бөліну қажеттігін тапсырған болатын. Қазір уақытта дипломмен ауылға бағдарламасы қалай жүзеге асып жатыр? Дипломмен ауылға бағдарламасына келетін болсақ, бұл мемлекеттік бағдарламаға университетті, колледжді бітірген жас маман ғана емес, тәжірибесі бар маманда қатыса алады. Көкшетау қаласында Красноярск селолық округінде 3 орта мектеп, 2 балабақша, 1 емхана, 1 мәдениет үйі бар. Неге спорт мекемелері бар Красноярск селолық округінде. Сол жерге барып жұмыс жасаймын десе, баспаналы болағым келеді деген оймен жұмысқа орналасамын десе, осы дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасына қатысуға толықтай құқығы бар. 2020 жылға дейін осы Красноярск селолық округіна 83 маман жолдама алып, ол 83 маманның 67-сі
педагогика саласында, білім саласында, яғни балабақшаларға, мектепке мұғалім болып орналасқан, оны айта өту керек, басым бөлігі жастар. Жас отбасылар келіп, сол жерде жұмыс жасап, мектептері, сол жерде баспаналы болып, оның өзінің шарттары бар, сол шарттарға, талаптарға сәйкес келетін болса, ең басты шарттарының бірі, сол жерде 3 жыл жұмыс жасау керек. Дипломмен ауылға бағдарламасы барған соң, баспанаға грант алған соң, көтермелі бір мезетті жәрдемақы алған соң, ол жерде 3 жыл жұмыс жасау керек. Және де бұл бағдарламаның бір тиімділігі, жергілікті атқарушы органдардан коммуналдық қызметтерге төлейтін ақшаның бір жеңілдігі болады, көмек бар бұл жерде. Қалада, мысалы, ондай мүмкіндіктері жоқ. Бір талай жеңілдіктер бар екен, шынымен де. Ал бұл бағдарламаға үміткер болу үшін қайда бару керек? Бұл бағдарламаға үміткер болу үшін бірінші ең басын бастапқы жұмыс тауып керек. Красноярск округынан, енді ауылды жерден жұмыс тауып, я осы мектепте немесе осы емханада вакансия бар, бос орын бар, келіңіздер деп, сол жерге барып, ресми түрде тіркеліп, еңбек кітапшасына тиісті жазулар жазылғаннан кейін өзінің құжат тарын жинап, Көкшетау қаласы әкімдігіне тапсырып, экономика бөліміне осылайша қатысуға болады. Жақсы, рахмет. Ал енді ұлы Абайдың бел мерейтойы, сол өзінің 8 аяғында айтып өтетін сөз бар ғой, тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, азырар адам баласын деп. Біздің қазіргі кезде бос сөзге, бос күлкіге үйір жастарымыз бар екенді, ол жасырын емес. Жасырын емес. Ондай өрендер де бар. Енді біздің жастардың бос уақыт тиімді пайдалану үшін, қолын бос қоймау үшін сіздердің тараптарыңыздан қандай жұмыстар атқарылады? Бүгінгі күні Көкшетау қаласында жастардың бос уақытын тиімді ұйымдасқан түрде өткізу үшін жалпы мүмкіндіктер бар. Нақты айта кететін болсақ, Көкшетау қаласында жаттығу алаңдары бар, 73 спорт зал бар, 108 футбол және баскетбол алаңы бар. Музейлер, мұражайлар, кітапханалар, 1882 спорт үйірмесі бар, секциялар бар. Филармония, кинотеатр деген сияқты, воркаут алаңдар бар, жасанды жабыны бар, 41 алаң бар. Көкшетау қаласында соның барлығына жастар аллеясы бар тіпті. Былтырғы жылдары, енді биыл жылы карантинмен ондай жұмыс ұйымдастырылған жоқ, былтырғы жылы жастар аллеясында, жастар саябағында дала кинотеатр ұйымдастырылып, сол жерде жаңағы гитара мен ән айтып, жастар біраз жиналған болатында, енді алдағы уақытта бұл жұмыстар әрине өзінің жалғасын табатын болады. Сондықтан да осындай үйірмелеріміз, осындай мекемелеріміз бар Көкшетау қаласында. Үйренемін, көремін, білемін, өзімнің замандастарыммен кеңінен танысамын, олардың тәжірибесін алмасамын, олардан үйренемін, кім немен айналысып жатыр деген ойлары болса, жол ашық, оған әр мекемеге барып танысуға болады. Бірақ деген менде айта кететінім, Көкшетау қаласына жастар ресурстық орталығына барып, осы жастар категориясына жазатын әр азамат, әр азаматша сол жерге барып, гитара үйірмесіне қатысамын дейді ме, жоғалды гитара үйірмесін ашамын дейді ме, би үйірмесіне қатысамын дейді ме, жоғалды жастарды биге үйретемін дейді ме, кез келген жаңағы өзінің ойын ұсынысын ортаға салып, жүзеге асыруға үлкен мүмкіндік бар. Сондықтан Көкшетау қаласы жастар ресурстық орталығы неке осындай жұмыстарды атқарып отырғанын жастардың есіне сала кетуім керекті. Жақсы, рахмет. Енді бағдарламамыз аяқталуға аз ғана уақыт қалған екен. Облыс орталығының ішкі саясатына жауапты тұлға ретінде қаламыздағы, иә, жастармен жұмыс істейтін мекеменің басшылығы ретінде бүгінгі жастарға айтар тілегіңізді айтып өтсеңіз, лебізіңізді білдірсеңіз. Бүгінгі жастарымыз біздің Көкшетау қаласын, жаңа айтып өттім ғой, я, ол үлкен бір позитивті, бір күшке, энергияға толы бір үлкен әлеуметтік топ. Әрине, ол күшті, ол энергияны дұрыс салаға, дұрыс бағытқа жолдауымыз керек, салуымыз керек, себебі жастар біздің болашағымыз. Сондықтан жастарға айтарым, құрметті жастарым, жастар менің ойымша, өзімнің сенімім бойынша қашанда ел азаматы болу керек. Қашанда ел азаматы болу керек. Біріншіден үйрену керек. Еңбек үйрену керек, кәсіп үйрену керек, білім алу керек.
кейіннен сол білімді, сол үйренген еңбектің, кәсіптің жемісін халықтың игілігіне жұмсау керек. Мейлін ол мемлекеттік қызметкер болсын, мейлі кәсіпкер болсын, денсаулық сақтау саласына, әр түрлі салада болсын, қай салада болмасын, адал болу керек. Адал болып, қашанда ел азаматы болу керек. Соны әр жас сезіну керек. Ел азаматы болу деген не? Менің ойымша, әр жас өкіл, жастардың өкілі соны түсіну керек. Өзінің ішіне жаңағы жан дүниесінен сіңіріп, өткізіп, мен ел азаматы екенмін деген түсінігі қалыптасу керек. Жауапкершілікті, иә, толық сезіну. Рахмет, Мадина Белгібайқызы, біздің студиямызға келе, сауалдарымызға жауап берген үшін сізге көптен-көп рахмет айтамыз. Құрметті көрермен, еске сала кетейік, студиямызда қонақта болған қалалық ішкі саясат бөлімінің жетекшісі Мадина Хасенова. Құрметті көрермен, осымен әлеумет хабары аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.